Айсанов, Ұлы Отан соғысының ардагері, Қарым атамның немересін, Назарбаев зияткерлік мектеп оқушысы. Атам Құсайынов Қарым 1907 жылы туып, 1975 жылы қайтыс болған. Туған жері қазіргі солтүстік Қазақстан облысы Өрнек ауылы. Жасында ауылда діни оқу оқып, сауытын ашқан. Ершеткен соң Бейбіт Еңбек майданына араласып, үнемі алдыңғы сапта еліміздің ауыл шаруашылығын өркендетуге зор үлес қосты. Атам 1941-1945 жылдары Ұлы Отан соғысына бастан аяқ қатысып, қан майданының бел ортасында жаумен шайқасқан. Сталинград шайқасына қатысып, жараланған. Кейін Еуропа қалаларын фашистерден азат етуге қатысып, аман есен елге жеңіспен оралған. Ұлы Отан соғысының 30 медалімен марапатталған. Соғыстан соңғы өмірін солтүстік Қазақстан облысындағы белсенді колхозында жылқы фермасының меңгерушісі болған. Кейін 50-ші жылдардан өмірінің соңына дейін қазіргі Шал ақын ауданы Ыбыраев совхозында мал шаруашылығы саласында еселі еңбек еткен. Бірнеше құрмет грамоталарымен, бағалы сыйлықтармен марапатталған. Атам Кәрім мен әжем Дәметкен екеуі 8 перзент тәрбиелеп өсірген. Олардың мектепте және жоғары оқу орындарында жақсы білім алуларына қадағалап, аянбай еңбек еткен аяулы жандар. Қазіргі күнде сол балаларынан тараған немере шөбелері бейбіт күнде өсіп өркендеп, бақытты өмір сүріп жатырмыз. Сондықтан майдангер атамыздың рухына тағзым етіп, мереке қарсаңында құрметпен еске аламын.